Қытайда бойдақтар күніне орай онлайн сауда көлемі артты. Электронды әрі сауда алаңының бірі Alibaba компаниясының сатылымы 56 миллиард доллардан асып жаңа рекордтық көрсеткішке жеткен. Биыл жеңілдікпен сату акциясына 250 мың бренд пен 5 миллион магазин қатысып, 800 миллион тұтынушы саудаласып үлгеріпті. Айта кетейік, бойдақтар күні Қытайда жыл сайын қарашаның 11 аталады. Оның тарихы өткен ғасырдың 90-шы жылдарынан Нанкин қаласындағы университеттің бірінен бастау алады. Өз сүйіктісін кездестірмеген жас жігіттер көңілдерін сауда жасаумен аулаған. Көп ұзамай олар дүрске айналып, онлайн сауда желілері осы күні жаппай сатылым ұйымдастыруды шешті.